Абай Құнанбайұлы. Қандай қызда ләззат бар, жан татпаған? Қандай қызда ләззат бар, жан татпаған? Сұлуы бұл заманның тек жатпаған. 18, 19-ға келгеннен соң алмасы өкпе болар қол батпаған. Бұлардың кейбірінің мінездері еш нәрсе көрмегенсіп бұлтақтаған. Кейбірі жайдары ашық боламын деп, орынсыз адамдармен жыртақтаған. Әуелден сұлу жайлы бізге мәлім: жігітті жұрт мақтаған, қыз жақтаған. Кей жігіт мақтан үшін қылық қылмай, бойына майдалықпен сыр сақтаған. Кей жігіт арсыздықпен ұятсынбай, қолы жетпес нәрсеге тыртақтаған. Орынды іске жүріп ой таппаған, не болмаса жұмыс қып мал бақпаған. Қасиетті болмайды ондай жігіт.